Еуразия құрлығындағы транзит тасымалының чемпионы Қазақстан ғаламдық көлік дәлізінің драйвері. Ұлы дала төсінде Ұлы Жібек жолының ізі жатыр. Сол із бойымен халықаралық автокөлік дәлізі салынды. Бұл мәңгілік елді мұратына жеткізер, алысты жақындатып, армандарды орындайтын жол. Елімізде қолданыстағы автомобиль жолдарының ұзақтығы 96,3 мың шақырым. Соның 24 мың километрі республикалық, ал 73 мың шақырымы жергілікті желі. Жол бұл экономика, қауіпсіздік, логистика, инвестиция. Әсіресе біздің ел сияқты мұхитқа шыға алмайтын мемлекет үшін жолдың тақтайдай тегіс, сапасы жоғары болуы аса маңызды. Республиканская сеть, за которую отвечает наше министерство, она... Узақтығы 24 мыңнан асатын республикалық жолдардың сапасына министерлік жауапты. Қазір 4400 шақырым жер реконструкциясы жүріп жатыр. Тәуелсіздік алғалы бұндай жойқын жұмыстар жүргізілмеген. Елбасы 2050 стратегиясында дамыған 30 елдің қатарына қосылу міндетін қойды. Ал оған жетудің жолы нұрлы жол бағдарламасы. 2014 жылы елбасы Нұрсұлтан Назарбаев халыққа жолдауында жаңа экономикалық саясат Нұрлы жол бағдарламасын ұсынды. Құжатта 2015-2019 жылдары 17 жобаны жүзеге асыру жоспарланған. Оның 16-сы көлік саласында, және біреуі несиелік тұрғын үй мен үлестік салымдарды қорғау бойынша. Құжат ел дамуында басты бағдар әрі экономикалық өсімінің негізгі қозғаушысына айналды. Бұл сол кезде әлемді алқымнан алған экономикалық қиындықтарға және жаңа сын-қатерге дер кезінде берілген соққы еді. Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы аясында 2400 шақырым автожол қалпына келтірілді. Бұл 4 жолақты қозғалыстағы бірінші және екінші техникалық категориялы жолдар. Тағы 5,5 мың километрден астам жол жөнделді. Қазір республикалық автожолдардың 87%-нің, жергілікті жолдардың 68%-нің жағдайы жақсы. Алдағы 6 жылда бұл көрсеткішті 95%-ке жеткізу жоспарланған. Жалпы мемлекеттік бағдарлама басталғалы 230 миллиард теңгенің 404 жобасы іске асырылды. Жүйелердің тозуы 67%-тен 57%-ке дейін төмендеген. К сожалению, сейчас, в настоящее время, қазіргі уақытта облыстық және аудандық деңгейдегі жолдардың 32%-нің тозығы жеткен. Батыс Қазақстан облысы әлі де жолдың сапасы нашар өңірдің басында тұр. Жағрафиялық орналасуына байланысты құрылыс материалы тапшы, әрі қатты бетон не асфальт төселмеген. Ал Павлодар жол сапасы жоғары аймақ. Елбасымыз Астанадан тарайтын сәуле сияқты жан-жаққа шығатын сапалы жол салуды тапсырды. Біз межеге жақындап қалдық. Совершенно нет Западно-Казахстанской области. Мемлекеттік бағдарлама жалпы ішкі өнімнің өсіміне ықпал етті. Жаңа жұмыс орындары ашылды, транзиттік жүк ағыны артты, заманауи және сапалы автокөлік жолдары пайда болды. Бастысы, әлеуметтік инфрақұрылым жаңарды. Нұрлы жол еліміздің еңсесін тіктеп, ғаламдық өркениет өрісіне шығарған жаңа экономикалық саясат болып отыр. Біздің республикалық маңызы бар жол 23900 шақырым. Бұл ең негізгі күретамыр, ең негізгі жолдар біздікі. Сол жолдардың бәрін біз тәртіпке келтіріп, 2020 жылға қарай толығымен біз тәртіпке келтіреміз. Біз ең бірінші басталған 2009 жылы мына Батыс Еуропа, Батыс Қытай. 2009 жылы басталды. 2015 жылы біздің нұрлы жол бағдарламасымен жұмыс жасап жатырмыз. Сол үлкен-үлкен бағдарламаның арқасында біздің жолдарымыз бәрі былайша айтқанда дүниежүзілік енді заман тоқтамайды ғой, өсіп келе жатыр. Дүниежүзілік сұранысқа бәріне жауап беретіндей жақсы жолдар салып жатырмыз. Мысалы, біз шетелге барамыз ғой, анда соның шетелдіктердің бәрі бізге таң қалады. Еліміз өзінің тарихи рөлін қайта жаңғыртып, орталық азиялық өңірдің ең ірі іскерлік және транзиттік хабына айналды. Еуропа мен Азия арасындағы көпір, еуразиялық бағытта Қазақстан үш транзиттік бағыт бойынша қатысады. Біріншісі Еуропа, Ресей, Қытай, екіншісі Еуропа, Қытай. Экономикалық ынтымақтастық ұйымы мемлекеттері арқылы Ауғанстан, Әзербайжан, Иран, Қазақстан, Қырғызстан, Пәкістан, Тәжікстан, Түркия, Түркменстан, Өзбекстан. Ал үшінші бағыт Ресей, Орталық Азия. Жалпы Қазақстан территориясы арқылы Қытай мен Еуропа арасына қатынайтын 15-тен астам транзиттік бағыт бар.
бізде бетонный жол, оларда да бетонный жол, бізде да асфальтты бетонный жол, оларда да асфальтты бетонный жол, солай олар бөлінеді, қандай айырмашылығымыз жоқ бізде. Тек қана болуы мүмкін, мысалы бізде 2787 километрдің 1391 шақырымы, 1391, бұл бірінші категория, төрт жолақты. Қалғаны бізде екінші категориялы жол. Бұл жәнегі кәдімгі екі жолақты жол. Ал Қытай халық республикасы ол жағынан бірінші категория жол кішкене көбірек. Өйткені интенсивность дейді ғой, машинаның жүрісі көп, сондықтан ол сыймай қалады жәнегі екі жолақты. Сондықтан олар көбінесе төрт жолақты жол салынған оларда. Қуатты көршіміз әлемдік экспорттың негізгі күші. Сондықтан халықаралық автомагистральдің әлемдік стандартқа сай болғаны тараптардың бәріне тиімді. Елімізде әлемдік талапқа сай келетін жоба болса, ол Батыс Еуропа Батыс Қытай. Халықаралық дәліз халықаралық қаржы институттарының есебінен қаржыландырылды. Сондықтан мердігер компанияларды да анықтаған банк. Ел ішінде 5 облысты жалға Ресей Федерациясымен байланыстыратын автомагистраль аз уақытта ел аумағынан өтетін транзиттік тасымалдың көлемін 40%-ке өсірді. Табыста еселенді. Ескертетін жай, Батыс Еуропа Батыс Қытай дәлізін обаста бірнеше мемлекет қолдап қорғағанымен, автодәліздің құрылысын толық аяқтаған әзірге Қазақстан ғана. Еуразия құрлығының дәл кіндігінде орналасқан Қазақстанның географиялық орналасуына қызығатындар көп. Строительство пункта пропуска началось в 2017 году. Нұржолы өткізу кеден бекетінің құрылысы 2017 жылы басталып, қазір толығымен іске қосылды. Орталық Азиядағы ең ірі қақпа саналады. Инновациялық шешімдер мен интеллектуалдық жүйе тоғысқан алаң. Қазақстан тарихында тұңғыш рет логистиканы автоматты басқару жүйесі дәл осы бекетте енгізілді. Яғни импортта да экспортта да алғашқы сатыда мемлекеттік бақылаудан өтпесе келесі аймаққа ой салмайды, жолы бөгеледі. Жалпы кеден бекеті екі бағытта тәулігіне 2,5 мың көлік өткізе алады. Оның 97% әрине жүк тасымалы. Нұр жолы Барыс пен Айдахар арасындағы көпір. Суэц каналы арқылы жүк тасымалдаумен салыстырғанда жол уақытын 40 күннен 10 күнге дейін қысқарды. Бұл бизнес үшін аса маңызды фактор. Мегажобаны Еуразиялық экономикалық қауымдастық, Біріккен ұлттар ұйымы сынды халықаралық ұйымдар мен әлемнің 65 мемлекеті қолдап отыр. Транзит ағыны ұлғайған сайын кедендік алымдар мен салықтан қазынаға түсетін қаржы көлемді еселене береді. Шығыста қақпа бизнес тарапынан үлкен сұранысы. Себебі өткізу пунктінде уақыт жоғалтпайды. Автоматтандырылған жүйе арқылы санаулы уақытта шекарадан өтіп кетеді. Ал жеміс жидек көкөніс тасымалдаушылардың құжаты дұрыс рәсімделген болса, жасыл дәліз арқылы жол ашық. Ал теміржолмен Қытайдан Қазақстан арқылы былтыр 14 миллион тонна жүк тасымалданған. Транзиттік пойыздардан бюджетке 2 миллиард доллардан аса қаражат түскен. Бұл бір белдеу бір жол жобасының жемісі. Жоба қолға алынғалы, ұлы жібек жолындағы барлық елдер арасында сауда қатынасы күшіне мініп, дамудың жаңа деңгейіне шықты. Қазақстан мен Қытайдың өзара тауар айналымы былтыр 865,2 миллион долларға жетті. Есеп бойынша 2020 жылы еліміз арқылы өтетін транзиттік жүк ағымының көлемі 2 есеге, 2050 жылы 10 есеге өседі. Жалпы Қазақстан мен Қытай арасында екі темір жол бекеті бар. Олар Достық Алашанков және Алтынкөл Қорғас. Осы екі бекет арқылы транзиттік тасымалдан бюджетке миллиардтар түсіп жатыр. Демек, нұрлы жол бағдарламасына құйылған қаражат қазынаға еселеніп қайтып жатыр. Бағдарламаның аса маңызды міндеті халықтың тұрмысын сапасын арттыру болып табылады. Жаңа жолдар салу жүк тасымалдау кезінде бизнес үшін көліктік шығындарды кемінде 15%-ға қысқартуға мүмкіндік береді. Жалпы, әлеуметтік тұрғыдан нұрлы жол бағдарламасын алатын орны ерекше. Өткен жылдың өзінде ғана 86 мыңнан астам жұмыс орны құрылды. Биыл жоспарға сәйкес тағы да 54 мың жұмыс орны құру жоспарда бар. Бағдарламаны іске асыру елдің көліктік әлеуетін дамуына үлкен серпін берді. Өткен жылда транзиттен түскен кіріс 1,5 миллиард доллар құрады. Жетістігі жетіп артылатын нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы 2025 жылға дейін ұзартылады. Бюджетке кірісімен елге тигізген пайдасы көп. Көлік инфрақұрылымы жақсарып, республикалық автомобиль жолдары, магистральдық темір жол желілері мен логистикалық инфрақұрылымның өткізу қабілеті арта түсті. Былтыр көлік қызметтері 4,16%-ке, еңбек өнімділігі 3,14%-ке өсті. Бағдарлама іске асқалы 8 мың шақырым асфальт төселіпті.
Мы по поручению главы государства начали. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша нұрлы жол бағдарламасының екінші кезеңін әзірлеуге кірістік. Құжатта көліктік логистикалық жүйенің тиімділігін арттыру индикаторлары көрсетіледі. Қазір республикалық жол желілерінде жойқын жұмыстар жүріп жатыр. Сол жол бойында қосымша қызмет көрсету орталықтарын салу көзделіп отыр. Әуежай, вокзал, теміржол инфрақұрылымдары да жаңартылады. Бастысы, бұған дейін күш республикалық маңызы бар жолдарға жұмсалса, енді жергілікті жерлердің де жол сапасы жақсарады. Бағдарламаға былтыр бөлінген 437,2 миллиард теңге толық игерілген. Биыл бөлінетін қаржы бұл сомадан 20%-ке көп. Мемлекеттік бағдарлама елбасы бақылауында жол көлік инфрақұрылымын қалыптастыру және дамыту ұлт жоспарының 58-ші қадамында да айтылған. Қазақстан бәсекеге қабілеттілік жаһандық индексінде автомобиль жолдары жағдайының рейтингінде 59-ші орында. Былтыр елбасы жергілікті жолдарды дамытуды тапсырып, 150 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Нәтижесінде облыстық және аудандық жолдардың 4000-нан астам шақырымы жөнделді. Әлі де 30% жер жөндеуді талап етеді. Осыған байланысты биылдан бастап жергілікті жолдарды дамытуға 200 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінетін болады. Және жыл сайын 4000-нан астам шақырым автожолды жөндеу жоспарланып отыр. Тозығы жеткен 30% жол. Бұл жергілікті маңызы бар желілер. Ауыл мен ауылды, аудан мен ауданды жалғайтын күре жолдар. Қара жермен араласып кетудің аз алдында тұр. Елбасы жолдауында да бұл мәселе шешілсін деп тапсырылған болатын. Жол азабын жүрген білер. Бұл Атырау-Астрахан тас жолының бүгінгі көрінісі. Талқандалған жол жүргізушілер жүйкесін жұқартып, талай техниканы тоздырды. Пока двигался по этой дороге до Атырау, я поменял крыло, фонари, сайлентблоки поменял. Екі рет барып келеміз Астраханға, бір рет ремонт жасаймыз. Жақтауы машинамның ұшып кетті. Осы Атырауда жиі жүріп тұрамыз. Мына Атыраудың Астрахан Атырау жолының салынуын біздер деген асықпен өзіміз күтіп отырмыз. Атырау-Астрахан тас жолының құрылысы мамыр айында басталады. 60 шақырым жерді қайта қалпына келтіру жұмыстары республикалық бюджеттен қаржыландырылады. Сәуір айында дайындықты пысықтадық. Қазір құрал жабдықтарды дайындау ұйымдастыру жұмыстары жүргізілуде. Біз айналма жолдың құрылысын мамыр айында бастаймыз деп жоспарлап отырмыз. Жұмысқа 106 адам тартылды. Олардың көбі Құрманғазы ауданының тұрғындары. Тас жолдың құрылысы екі жолға жоспарланған. Ағымдағы жылы 23 шақырымын аяқтау көзделіп отыр. Ескертетін жайт, елбасы Атырау облысына сапары кезінде осы жолды қалыпқа келтіруді тапсырған болатын. Нәтижесінде 60 шақырым жер республикалық қазына есебінен қаржыландырылса, қалған 217 километрді қалпына келтіру және дамыту Еуропалық банк есебіне жоспарланған. Жол қозғалысының қауіпсіздігі ұлттық тұжырымдамасын әзірледі. Құжатта 2020 жылға қарай жол көлік оқиғаларынан болатын өлім санын 100 мың тұрғынға шаққанда 6 адамға дейін төмендету көзделген. Жолдың сапасы жақсы, бірақ жолаушылар өздерінің мәдениетін ұстамайды. Қызыл жанып тұрса да жүгіріп өтеді. Кей жерлерде жақсы, кей жерлерде жаман деп есептеймін өзімнің ойымша. Ауылды жерлерде көбінесе жаман болып келеді. Сапасы қазір жақсарған сияқты. Ол бұрын ана жылдары тіпті жол ештеңеге жарамайтын. Бірақ қаладан мынау Алматыдан 100 шақырым жүріп көр, ауылдың бәрі жолсыз жатыр. Тараз бен Алматының ортасы жақсы. Неге ол жағын білмедім. Қатты айдайды, жолдан емес қой. Водительдердің өзіне зависті. Жол апатының салдарынан әлем мемлекеттері орташа есеппен жалпы ішкі өнімнің 2-4%-ын жоғалтады. 137 елдің арасында Біріккен Араб Әмірліктерінің жолы ең сапалы саналады. Екінші сатыда Сингапур, үшінші орынға Швейцария тұрақтапты. Инновация мен жаңа технология Қазақстанды да жаңа сатыға көтеретті. Қазжол ғылыми зерттеу институтының басшылығы. Жол деген бұл жауапты құрылыс. Қай елдің болсын экономикасының күре тамыры, киім болсын, тамақ болсын, дәрі дәрмек болсын, адамзат тұтынатын қандай өнім болсын, оның бәрі, бәрінің құнының ішінде көлік бөлігі бар. Сапалы жол салу үшін жақсы білім керек.
заңды қатты ұстану керек, технологияны 100% сақтау керек. Қазжол ғылыми зерттеу институты 1959 жылы құрылған. Мәскеуде бүкілодақтық жол ғылыми зерттеу институты болып ашылған мекемеден еліміз егемендік алғаннан кейін еншімізді алып өз алдына шаңырақ көтерді. Ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізе, жаңа жол құрылыс материалдарын пайдалану, жобалау, жаңа технологияларды ойластырып, сапаға диагностикалық сараптама жасайды. Асфальт бетон жамылғысының беріктігі оған қосылатын битумға байланысты. Битумның бір түрі республиканың барлық өңірінде бірдей қолдануға жарамай. Сондықтан ғалымдар Қазақстанды 4 климаттық аймаққа бөліп отыр. Асфальт бетонның құрамын табиғат ерекшеліктеріне сай таңдаса, жолдағы жарықшақтарды анағұрлым азайтуға болады дейді. Соңғы 6-7 жылдың өзінде 50-ден астам біз технологиялық жаңа ұсыныстар жасаған екенбіз. 2006 жылдан бастап 13 жылда 155 тәжірибелік жол телімдерін түрлі Қазақстанның табиғи климаттық аймақтарында, яғни әртүрлі облыстарда, қалаларда біз салып жатырмыз. Үш бағытта жұмыс жасап жатырмыз. Бірінші битумға қосу, екінші асфальт бетонға қосу, және үшінші беріктігі төмен жергілікті материалдардың сапасын арттыру мақсатында. Жылжымалы зертхана жүріп келе жатып, бірден жолдың жай-күйін бағалап, лазерлі көшірмесін жасай. Келесі көлік автоматты түрде жол төсеніштерінің тығыздығын анықтай. Бұл жаңа жүйе, жөндеу жұмыстарына кететін шығынды 22%-ке дейін үнемдеуге мүмкіндік береді. Жоба жетекшілерінің мақсаты осы жүйемен Қазақстан жолдарын толық зерттеп шығу. Соның негізінде экономикалық талдау жасалады. Институт жолға дәл медицинадағыдай көзқараспен қарайды. Заманауи техника диагнозын кабинетте отырып ақ анықтауға мүмкіндік береді. Талдаудан кейін емдеу тәсілі ұсынылады. Жалпы жылжымалы зертхана тамада аумағында тұңғыш қолға алынған тың жоба. 2020 жылға қарай ұзақтығы шамамен 6600 шақырым жолға төлем алу жүйесі қосылады. Былтыр ұзындығы 470 километрден астам автожолдың 3 учаскесінде ақылы төлем жүйесі енгізілді. 5900 шақырымдық жолға ақылы жүйесін енгізу бойынша жобалық сметалық құжаттаманы әзірлеу жұмыстары жүргізілуде. Оның ішінде Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық дәлізі де бар. Осылайша жақын арада Алматыдан Батыс Еуропа, Батыс Қытай дәлізі бойынша Таразға, Шымкентке, Қызылордаға дейін, Ақтөбеге шығу арқылы және одан әрі Ресейге қатынау учаскелері ақылы болады. Сондай-ақ төлем жүйесі Нұр-Сұлтан, Атбасар, Қостанай учаскелерінде енгізіледі. Маңғыстау облысында Порт, Бейнеу, Ақтау бағыттары бойынша төлемдерді енгізу мәселесі қарастырылуда. Жалпы транзиттік түсімді 2020 жылға қарай 5 миллиард теңгеге жеткізу жоспарда. 2013 жылы ұлттық компания ашылғаннан бастап осы ақылы жол Астана Боровой жолының бастап сол кезде енгізілді. Ол жол енді қазір жылына 1 миллиардтан артық, биылғы жылы 1,5 миллиард жинады, ақша жинап отыр. Соны толық айтқанда бүгінгі 7 миллиард 100 ақша жинадық. Республикалық 23600 шақырым жолды күтіп ұстауға 40 миллиардтай ақша бөліну керек норматив бойынша. Қазіргі бөлініп отқан ақша енді жылдан жылға өсіп келеді, биыл 26 миллиард ақша бөлініп отыр. 11 мың шақырым жолды ақылыға өткіземіз деп жоспарлап отырмыз. Егер сол 11 мың шақырым жолды ақылы өткізетін болсақ, онда біз сол 40 миллиард теңгені осы ақылы жолдардан жинаймыз деп есептеп отыр. Автомагистралін ақылы жасағандардың қатарында Ресей, Германия, Оңтүстік Корея, Жапония секілді елдер тұр. Бұлардың әрқайсысында төлемақы төлеудің түрлі жүйесі қолданылады. Көпшілігінде ашық жүйе. Ол болса, қозғалыстың кідіріссіз болуын қамтамасыз етеді. Ал Шығыс Азия елдерінде көбіне гибридтік жүйе қолданылады. Жойқын жоба қуатты Қазақстанның болашаққа салған инвестициясы. Бәрі халық игілігі үшін жасалып жатқаны анық. Себебі жол ел экономикасының даму драйвері.